Қызылордалық шаруалар жиын терім науқанында күріштен рекордты көрсеткішке қол жеткізді. Бұл ретте әсіресе бұйыл сынақтан өткен сорттардың салмағы басым. Жалпы бүгінге дейін сыр өңірінде егілген 85600 гектар күріштің 32% орылып, 20000 гектары бастырылған екен. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз толықтырады. Агросалада ұзақ жылдық тәжірибесі бар бұл кәсіпорын биыл 3000 гектар жерге егін еккен, оның 50% күріш. Былтыр аталған дақылдың әр гектарынан орташа есеппен 70 центнерден өнім алынса, бүгінде 85 центнерге жеткен. Бұл рекордтық көрсеткіш, дейді диқандар. Басым бөлігі жерсіндірілген ресейлік Каурис, Лидер, Альянс секілді сорттар. Былтыр 78 центнерден өнім алғанбыз. Биыл жоғары, иә. Қазір уақытта 9 гектар жердің өнімін жинап алдық. Орташа өнім 87 центнер. Оның ішінде жабына Ресейден алынған каурис сорты 92-93 центнерден өнім алып жатырық қазір. Солар жоғары көрсетуде. Ал Жалағаш ауданындағы бір шаруа қожалығының өзі 1300 гектарға күріш ексе, алғашқы өнім гектарына 90 центнерден келіп ақ жатыр. Былтыр бұл көрсеткіш 80 центнерден әрі аспап еді. Құрман баяты шаруа қожалығы 1300 гектарды күріш екті. Қазір 3-тен 1 жинап оп қалдық. Орташа өнім 89-90-нан кеп тұр қазір. Құдай қаласа, ауа райы ашық жарық болып тұрса, бір сентябрьдің аяғына дейін аяқтасақ па деп жоспарлап отыр. Дәл осы мезгілде егіс басындағы техникалар бір сәтте дамылдамайды. Барлығы еңбекші қауымның ала жаздай күтіп баптаған дақылын жауынға ұрындырмай, қамбаға құйып алудың қарекетіне кіріскен. Көңілі шат шаруалар егін маусымында тіршілік нәрінен тарықпай, шығынсыз шықтық, дейді. Ақпар үшін айтайық, биыл аймақ диқандары 85 мың гектардың үстінде күріш екті. Соның шамамен 86%-ның шығымы жақсы деп бағаланған. Облыс бойынша орта өнімділік қазір бүгінгі күнге 50 центнер болып тұр. Бұл енді басы, қазір айта кету керек, жаңа айтып отқан 85600 гектардың бүгінгі таңда 28 мың гектары орылды. Бұл 32%, және соның 20 мың гектары бастырылды. Агросала аймақ экономикасын өрістететін негізгі бағыттың бірі. Биыл егін шаруашылығымен шұғылданатын диқандарды қолдауға 5 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Оған қоса жеңілдетілген дизель отыны уақытылы жеткізіліп, ел қамбасы еселеніп жатыр. Сыр өңірінде күрішке алғашқы орақ тамыз айының соңында түскен еді. Жиын терім науқаны қазан айының алғашқы 10 күндігінде аяқталады деп күтілуде. Асқар Сәрсенұлы, Төрехан Әділбекұлы, Алматы телеарнасы, Қызылорда облысы.